қазақстан концерт залында музыкалық контрастар кеші өтті сахнаға шыққан қазақ мемлекеттік симфониялық оркестрі португалиялық дирижер маэстро Джузеф Рейра лобоның мен өнер көрсетті бұл оркестрмен бірге өнер көрсету маған қатты ұнады әрі ұжым қызықты құрамында кәсіби музыканттардан бөлек университет қабырғасынан келген өнерпаздар бар барлығы да алдарына мақсат қойып соған жету үшін талпынып жатыр меніңше осы концерт ұжымның репертуарын кеңейтіп жаңа өзгерістер енгізеді өзге кештерден ерекше өзіндік музыкалық бояулары бар концерт тыңдармандарға испан елінің жарқын әрі ырғақты сыйлады өнерді бағалаушылар назарына испан португал және француз композиторларының асқақ туындылар ұсынылды концерт бағдарламасына энрике гранадостың интермецца атты шығармасы эммануэль шабриенің испания оркестріне арналған рапсодиясы эдуард лалоның скрипкамен оркестрге арналған испаниялық симфониясы енді сонымен қатар әуезді кеште мануэль де фаля мен фрейташ бранкудың шоқтығы биік туындылары да шырқалды концертте симфониялық оркестрмен бірге суырып салма скрипкашы республикалық және халықаралық байқаулардың лауреаты мақсат жүсіпов те өнер көрсетті алматыдағы қазақ халық аспаптар оркестрі күй өнерін бағалаушыларды тағы бір мәрте қуантты күй керуен атты кеште ескі көп орындала бермейтін композициялар шырқалды олардың ішінде құрманғазы тоқа тәттімбет және қорқыт сынды күй аталарының жауһар туындылары бар бұл күйлер біздің байлығымыз бүкіл қазақ халқының өшпес мұрасы біздің концерттерімізге қызығушылық танытатындар көп олардың ішінде шетел азаматтары да бар мәселен қазір көптеген адам қылқобызда ойнайды үйренгісі келетіндері қаншама әсіресе ағылшындар мен немістер зор қызығушылық танытады концертке асылбек ахатов мөлдір қойысова рамазан стамғазиев сынды қазақстанның өнер ғайраткерлері де қатысты мұндай кезде кездесулерді оркестр жылына екі рет ұйымдастырады мақсаты күй өнерін тарихи және мәдени құндылық ретінде насихаттау қазақстан республикасының ұлттық музейінде қазақстан халқына сүйіспеншілікпен әлем ғажайып бояуда атты көрменің салтанатты ашылу рәсімі өтті экспозицияға елена панина қазым аманқосов және владимир Худековтың жұмыстары қойылды көрмеде жалпы алпыс бес картина ұсынылды бұлардың маған ең бірінші бі жақсы бір ұнағаны мынау елімізде болып жатқан рухани ә, жаңағы қозғалысқа анау таразда жатып үн қосып жатуы сол бұл үлкен бір қуаныш жамбыл облысының акварельшілері қазақ бейнелеу өнерінің негізін салушы кескіндемеші акварельші әбілхан қастеевтің дәстүрін жалғастырып келеді олар көрмеде акварель өнерінің сан түрімен мен жанрларында салынған туындыларды ұсынды қылқалам шеберлері жұмыстарында қазақ халқының салт дәстүрін ерекше ыстық махаббатпен бейнелеген бұл көрмеде тек акварель техникасымен жасалған жұмыстар ұсынылды жұмыстардың барлығы өте жоғары деңгейде ә, акварел техникасының жаңағы ә, мықты қырлары көрінеді айта кету керек салтанатты шараға танымал қоғам қайраткерлері суретшілер және шығармашылық интеллигенция өкілдері қатысты ал қазір біз сіздерге алдағы уақытта өтетін бір қатар іс шаралар туралы айтып береміз 26 ақпан күні теміртаудағы балалар мен жасөспірімдер театрында wi фай драмасы өтеді ал антон чехов атындағы павлодар облыстық драма театрының сахнасында странная приемная қойылымы сахналанады ақтөбеде 26-шы ақпан күні камералық оркестрдің о любви языка разных концерт атты өтеді